Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Ғазиза Мұхамеджанова және сурд аудармада Самалжан Темір. Өткен тәулікте елімізде 2713 адамның коронавирус жұқтырғаны анықталды. Нұрсұлтанда 950-ден астам адамның ПТР-тесті оң нәтиже көрсетті. Ал Алматыда 532, Қарағанды облысында 345 адам вирус жұқтырған. Нұрсұлтан қаласы сары, қалған өңірлер әзірге жасыл аймақта. Джо Байден қайтадан коронавирус жұқтырып, тағы карантинге жатқызылды. 21 шілдеде оның ауырып жатқаны белгілі болып, одан жазылған болатын. Бірақ 4-ші рет тапсырған ПТР-тесті оң нәтиже берді. Ақ үй басшысы онда аурудың сыртқы белгілері жоқтығын және оқшаулануға қауіпсіздік мақсатында шешім қабылдағанын айтады. Жоспарланған екі сапар кейінге шегерілді. Еуропада маймыл шешегінен екінші адам қайтыс болды. Бірінші жағдай Испанияда тіркелген болатын. Ал әлем бойынша аталған аурудан 5 адам көз жұмған. Олардың барлығы Африка елдерінің тұрғындары. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы маймыл шешегіне байланысты медицина саласында төтенше жағдай жариялаған еді. Қазіргі сәтке дейін бұл вирусты 80-ге жуық елде 22 мыңнан астам адам жұқтырған. Еуроаймаққа кіретін 19 елдің инфляциясы рекордтық деңгейге жетті. Евростатистика ұйымы осы айдың қорытындысы бойынша қымбатшылық өткен аймен салыстырғанда 0,13%-ке өсіп, 8,19%-ке жетеді деп болжады. Мұндай болжам бұрын соңды тіркелмеген. Қымбатшылық бірінші кезекте энергетика саласы әсер еткен. Азық-түлік, спиртті ішімдік пен темекі өнімдерінің де бағасы көтерілген, әсіресе Эстония, Латвия, Литва сияқты Балтық жағалауы елдеріндегі ахуал қиын. Сондай-ақ Испанияда инфляция 11%-ға көтеріліп, рекордты көрсеткіш тіркелді. Украинадағы автогаз бағасы айтарлықтай арзандады. Жанармай құю бекеттерінде сұйытылған газдың 1 литрі шамамен 130 теңге, яғни 26%-ке төмендеген. Елдегі қарулы қақтығысқа қарамастан көгілдір отынның күрт арзандауына не себеп? Украинадағы меншікті тілшіміз Аида Қыдырбай айтып береді. Маусым айында ғана Украинадағы автогаз бағасы тарихи рекордты жаңартып, қымбаттап кеткен еді. Бүгінде газ тасымалдаушы отандық трейдерлер Европадан көгілдір отынды жеткізу жолдарына төселіп, логистика және лицензиялық қиындықтарды еңсере бастаған. Оның үстіне үкімет жарлығы бойынша отын тасымалы Европа елдерінен Украинаға жасыл дәліз арқылы жылдам жеткізіледі. Сәйкесінше елде ай соңында автогаз бағасы бірден 10 гривен, яғни 130 теңгеге құлдырады. Очень существенно подешевел. Газ бағасының айтарлықтай төмендегенін әрине бірден байқадым. Ай басында 43 еді, бүгін 28 гривен. Жанармай құю бекеттерінде 1-1,5 сағат күтуші едік. Қазір ондай кезек жоқ. Аннаның айтып отырғаны орынды. Бір ай бұрын жанармай құю бекеттерінде ұзын сонар кезек көбет. Қазір отын нарығында мұндай дағдарыс жоқ. Украина сұйытылған газдың 80%-ын Европа, оның ішінде Польша, Болгария және Румыниядан сатып алады. Мемлекет заңды түрде 9 сәуірден бастап Ресей газынан бас тартты. Отын нарығының мамандары баға әлде төмендейді деп болжайды. Біздің болжам бойынша пропан-бутанның Украинадағы бағасы ары қарай тұрақтала түседі. Жанармай бекеттеріндегі газ бағасының 1 литрі алдағы уақытта тағы да 2 гривенге арзандауы мүмкін. Қалай болғанда да Еуропадан тасымал жолға қойылды. Сұйытылған отын құны айтарлықтай төмендегенмен елдегі бензин бағасы әлі де жоғары деп шағымданады жүргізушілер. Бүгінде А95 маркалы жанармайдың 1 литрі 52 гривен, яғни 672 теңге. Елде отын тапшылығы жоқ. Сондықтан күзге дейін бензин бағасының қолдан көтерілген құны да төмендеуі кәдік. Дегенмен елде қарулы қақтығыс, сондықтан нарық әлі де мың құбылуы мүмкін. Аида Қыдырбай, хабар 24, Киевтен. Бүгін елімізде 27 ауылдық округте әкімдер сайланады. Ақмола, Ақтөбе, Алматы, Қарағанды, Қызылорда және Батыс Қазақстан облыстары елді мекендердің тұрғындары өз басшыларын таңдайды. Жалпы былтыр шілде айынан бастап 1093 ауылдық округтің әкімдері сайланған. Ауыл әкімдерінің корпусы 55,6%-ға жаңартылғанын да айта кету керек. Олардың басым бөлігі осыған дейін мемлекеттік қызметте жұмыс істемеген. Биыл енді жыл соңына дейін тағы 214
ауыл башшысы сайланады. Бұдан бөлек 2023 және 2024 жылдары 1037 ауылдық округте сайлау өткізу жоспары бар. Сондай қаудан әкімдерінде енді халық сайлайды. Биыл Қызылорда облысының жаңа қорған ауданында 3 жаңа мектеп пайдалануға беріледі. Бұл білім ұялары жаңадан бой көтерген ықшам аудандардағы мектеп мәселесін шешу мақсатында салынып жатыр. Ауданда алысқа қатына білім алып жүрген мыңнан астам оқушы бар. Балалар сабаққа барып келгенше жанымызды шүберекке түйіп отырамыз, дейді ата-аналар. Бес баланың анасы Гүлнас Сапарбекқызы жаңа қорған кентінің жаңа ықшам аудандарының бірінде тұрады. Жақын маңда оқу ошағы болмағандықтан бірнеше жылдан бері балаларын алыстағы білім ұясына тасымалдайды. Бір қуантарлығы, биыл аталған ықшам ауданнан 300 орындық мектеп салына бастаған. Гүлнас секілді ата-аналар осы құрылыстың тезірек аяқталуын асыға күтіп жүр. Сабақ деген кеш болады, күн қараңғыда батады қысты күні. Сол кезде қатты уайымдаймыз. Бір-бірімізге тапсырып, осы көршілер бір-біріміздің балаларымызды тасып, сүйіп жүреміз бір машинамен. Тезірек бітіріп, осы бірінші классқа баратын қызым осы мектепке барса деп тілеп отырмыз, Құдай қаласа. Аталған мектеп құрылысы жоба бойынша 2023 жылы аяқталуы керек. Бірақ тұрғындардың тілегі ескеріліп, биыл жыл соңына дейін қолданысқа беру жоспарланып отыр екен. Мұнан бөлек ауданда 600 және 300 орынды тағы 2 мектеп биылдан қалмай есігін айқара ашады деп күтілуде. Номері 125, номері 163, 113 мектеп лицейлерінде осы жаңа қайтылған май бекетінен, ипподромнан, саяжай мөлтек аудандарынан оқушылар қатынап, яғни тасымал арқылы ұйымдастырылған. Ал егерде осы мектептер пайдалануға берілсе, оқушылар өз үйлерінен кіріп шығып, жақын мектепке білім алатын болады. Жаңа қорған ауданында баласаны көп мектептердің жүктемесі осылай төмендетілмек. Соңғы 5 жылда ауданда 7 мектеп пайдалануға берілгеннен кейін 3 ауысыммен оқу мәселесі де шешімін тапқан. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарап, Шинайт Мұхаммед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Еліміздің солтүстігіндегі 3 курорт аймаққа апаратын жолдар жөнделіп, бір-бірімен қосылды. Ақмола облысында Зеренді мен Шалқар-Имантау бағытындағы тас жолдың құрылысы аяқталды. Енді демалыс орындарына туристер легі арта түседі, дейді мамандар. Бұған дейін бұл жол бөлігі сын көтергісіз күйдеді. Туристер сол себепті айналма жол арқылы қатынап жүрді. Жол азабын мықтап тартқан адамның ол демалыс орнына екінші рет қатынағысы келмейтіні түсінікті. Өткен жылы аталған автожолдың 36 шақырымына асфальт төселді. Енді көрші облыстың шекарасына дейін тақтайдай тегіс жолмен бірнеше минутта жетіп бара аласыз. Бұл нысанның құрылысы жақында аяқталады. Жол жиегін бекіту, абаттандыру, су өткізетін құбырларды іске қосу жұмыстары ғана қалды. Содан кейін автокөлік ағыны артады. Курорт өңірлерде жол жағдайы неғұрлым жақсарған сайын, онда демалушылар қатары да соғұрлым көбейеді. Қазақстанның інжу маржанына баланған Бурабайда да болашақта туристік инфрақұрылым барынша дамиды. Бұл мақсатқа қазынадан 2 миллиард теңге бөлінді. Ол қаржыға бір қатар ірі жобалар жүзеге асырылады. Атап айтар болсақ, Текекөл жолы жөнделеді. Бурабайдағы бірінші желі көшесі күрделі жөндеуден өтеді. Биыл онда Жамбыл, Интернационал, Қазақстан көшелері жасала бастады. Бурабайдағы 10 көшені жөндеуге жалпы құны 200 миллион теңгедей қаржы бөлініп отыр. Жоспарланған жұмыстар аяқталған соң Зеренді, Шалқар, Имантау курортты өңірлерін ағылатын демалушылар легі артып, ондағы демалыс орындары мен қонақ үйлердің де жұмысы жақсара түседі. Өйткені Бурабай отандық һәм шетелдік туристер үшін табиғаты ең әсем өңірдің бірі. Туристер көп жағдайда 2 күн ішінде 3 локацияда болады. Сол себепті аталған 3 курортты өңірді қатар дамытуға басымдық берілді. Бір айта кететін жайт, пандемиядан кейін демалушылар саны 2 есеге дейін артты. Мамандардың айтуынша, туристер мұнда биылда көп келіп жатыр. Бүгінгі дейін Бурабайға 1 миллион 200 мың, Зерендіге 500 мың демалушы келіп кеткен. Осы қарқында бәсеңсітпей одан әрі жандандыра түсу үшін сапалы жолдар салынуы тиіс. Бұл демалыс орнын таңдаудағы басымдық берілетін бағыттың бірі. Ардақ Айбарұлы, Аслан Абуталипов, Виктор Поляны, Хабар 24, Ақмола облысынан. Батыс Қазақстан облысында ішкі нарыққа бау-бақша өнімдері ең алдымен оңтүстік өңірлерден келеді. Климатқа байланысты жергілікті бағбандарға олармен бәсекеге түсу оңай емес. Десе де ауылдық жерлерде алақандай алқаптан көл көсір өнім алып отырған отбасылар бар. Солардың бірі Шыңғырлау елді мекенінде тұрады. Бағбанмен аймақтағы тілшіміз тілдесіп қайтты.
Из-за того, что листовая масса хорошая, арбузы не будут гореть на солнце. Петр Рут алғашында 5 соты жерге бақша егіп көрген. Өнімдердің шығымы тәуір болып, отбасынан артылғанын көрші көлемге де таратқан. Кейін кәсіби түрде айналысуды ұйғарыпты. Сөйтіп, былтыр ауылдың маңынан құнарлы алқапты жалғалған. Қазір 3 гектар жер жасыл желекке айналды. Идет сбор. С 5 утра огурцов. Таңғы 5-те тұрып, қияр жинаймыз. 300 келі жиналады. Өзге көкөністер енді шығып жатыр. 1-2 жылдық тәжірибем кәдеге жарады. Ауыл маңынан жер алғалы тамшылатып сору жүйесін сатып алдым. Бау-бақша ерекше күтімді қажет етеді. Жолдасымен бірге таңнан кешке дейін күтіп баптап жүреміз. Қияр, орам жапырақ, сәбіз, жүгері, тағысын тағы. Бақшада бәрі бар. Тек өнімдердің көбі әлі пісе қоймапты. Әдетте мұндай мезгілде қарбыз қауын жиналатын. Алайда бұйыл олар кеше өлдеп шығып жатыр екен. Өйткені... Бұйыл мамыр айында өңірде күн суық болды және жауын шашын толассыз жауды. Ал мұндай ауа райы бау-бақша өнімдерінің шығымына кері әсер етеді екен. Мысалы, мына қарбыздардың шыға бастағанына небәрі бір апта ғана болған. Ал олардың толық пісіп жетілуі үшін тағы 2-3 апта қажет екен. Шыңғырлау ауылы өзенің жағасында орналасқаны. Мұнда жерде игеру өте қолайлы, бастысы еңбек етсең болғаны дейді бағбан. Бау-бақша өнімдерін көршілес ауылдарға ғана емес, өзге аудандарға және қалаға да жолдайды. Если руки. Еңбек етуге құлшыныс болса, бәрін жасауға болады. Жалқаулыққа салынбау керек. Сонымен қатар жерді игергенде оған балаша күтім жасау керек. Сонда мол өнім алынады. Ал өнім мол болса, табыс көлемі де арта түседі. Бағбан мұнымен шектелгісі келмейді. Ол алдағы уақытта тағы да жерді жалғалып, өнім түрлерін де көбейтуді жоспарлап отыр. Еркебас Мадияров, Булат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Арнамызға келіп түскен ақпарат легі осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.